Жаңа жыл құтты болсын. Бәріміз, надеюсь, бәріміз бір біріміздің алған сыйлықтарымызға риза болып қайтамыз. Түрлерін көріп алайын сыйлыққа дейін деп ше. Иә, сразу айтайын десең, пікірталасып кетесің. Папаң ба? Папаң, жаным, ешкімге керек емес пока что, қазір отыра бер. Қазірден бастап білейік. Онда аби. Күшті қуандым. Это я? Фара, фара. Конфликт десе, өзіме қабылдай беремін да мен. Білікті маман. Қош. Әлібек аға. Альмира ма? А, ой. Азамат сияқты. Біздің әріптесіміз. Әлі келіп жатсың. Сол адамның да бір арқасы десем де болады. Путя! Бұл кісі жалпы өте мейірімді. Мейірімді жандар бітті, достар, бізде. Біз қатты жақсы көреміз ол кісіні. Диана Равильевна. Бәріміз қатты жақсы көреміз. Осы проекттің тіреушілерінің бірі деп айтсам болады. Альмира. Диана либо Альмира ғой, иә. Тіреп Диана тұрған- Равильевна. Менің ойымша, өзі тіреп тұрған үш адам бар, соның біреуі ғой. Тоже жаңа алып тастады. Өзі жалпы үш адам. Менің ойымша енді сол ойна, ойна деп қоймай қойған адамдардың бірі. Альмира. Екеуміз де айттық қой, екеуміз де айттық, да. Сол кісілердің екеуінің біреуі түсіп тұрған ғой енді маған. Аха, біліп тұрмыз, примерно екеуміздің біреуіміз екеніміз. Өте керемет маман сондай, бәріміз қатты жақсы көреміз, таппаймын ешкім. Подарок алып қойғанмын, сөйтсем, сосын эфирдің кезінде бір подарокты өзгерту керек дей бір ситуация болып қалды. Сосын ана подарокты, короче, басқа біреуге сыйлап жібердім да. Қайтадан Онда мен. Алиса колонка. Аш, аш, аш. Вау! Рахмет! Болды, рахмет, Алике, очень Болсын. Бүгін Тайны Сантадан кереметтей сыйлық берген болатын Әлібек деген менің әріптесім. Та-дам! Алиса берді маған, короче. Көптен қалап жүрген сыйлығым болған. И мен оны өзім алам бір күні деп жүрген, прям қуанып тұрмын, қазір қосамыз. Кезде үйдегі. Короче, қалай қосу керек екені. Тарам! Самый-самый ұнатқан распаковка болып жатыр. Мен негізі осы күнге дейін Тайны Санта ойын ғой енді ойнағанмын сол кездерде. Ал мен қосып қойған болатынмын. Алиса, стоп! Алиса, скажи, кто Альмира Асхатқызы? Альмира Асхаткызы – это девушка, проживающая в городе Алматы, Казахстан. Она родилась 23 июня 1997 года. Ал Ей ерікпіз. 27 лет. У нее 727 подписчиков в социальной сети. Мә. Ал, не болды? Спасибо. Без проблем. Помогать вам мне в удовольствие. Пожалуйста. Алиса, поставь песню Сырым Исабаев. Жаңа жылға Айзадан сыйлық келді. Қыздарыңызға деп, мынау мысалы Нұрайкаға деп ойладым, Айғалаға да керек. Прям күшті сыйлықтар екен, маған қатты ұнады. Білмеймін, біздің қыздар сумка десе, осындай бір короманы жасайтын, фломастерларын бәрін жақсы көреді. Аюкаға таптырмас сыйлық болды. Рахмет көп көп, Айза.